Шымкент қаласында жеңіс күні мерекелік шарасы ерекше қойылым мен жалғасын тапты. Мегаполисте алғаш рет спектакль-концерт сахналанды. Қала тұрғындары мен қонақтары ашық аспан астында Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Күткен күн» романы желісімен сахналанған қойылымды тамашалады. Бұл ешқашан өлмейтін тақырып шығар енді қаншама жылдан бері. Біздің енді қазір ардагерлерімізде санаулы қалды, былайша айтқан кезде. Бұл енді бұл сол Ұлы Отан соғысында біздің ұрпақтарымызды бізге осы күнді бейбіт күнді тартып өтіп кеткен аталарымыздың әруақтарына бағышталады біріншіден. Көбінесе сол жағына қарай күш салады бұл сюжетінде. Шымкенттіктерге мерекелік спектакль-концертті Айгүл Иманбаева жетекшілік ететін өнер ұжымы АИ театры ұсынып отыр. 1941 жылы соғыс өртінің тұтануынан бастау алған оқиға желісі толық отбасының қайғысын қамтиды. Қойылымда халықтың сол сәттегі тұрмысы, жастардың патриоттық рухы сахналанады. Енді жігіт болғанда ажалмен айқасуға шығарып салам деген ой үш ұйықтасам түсіме кіріп екен. Берері бар, айтары бар, толыққанды дүние, сюжеттік линиясы бар, жаңағы желісі бар, оқиғасы бар. Кәдімгі бір отбасынан шығарып салған бір ұл, енді жігіт болған, соғыстан қайтпайтын бір оқиғаға құралған, арасында махаббаты бар, күтуі бар, анасының зары бар деген сияқты. Мен бүгін киімімді көріп тұрған шығарсыз. Қойылым барысы тек соғыс кезеңіндегі қайғылы оқиғалармен ғана шектеліп қойған жоқ. Спектакль-концерт бағдарламасында көңілді әуендер де орындалды. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының халық әртісі Роза Рымбаева Әлия Молдағұлованың рөлін сомдап, батыр аруға арнап ән шырқады. Қолым менің. Қолым менің. Қанға малында. Біз халыққа көрсеттік. Халық өте разы болды. Халықтың барлығы біледі біздің тарихымызды, біздің жауынгерлерімізді, біздің отан қорғаушыларымыз. Олардың күннен күнге саны азайып бара жатыр. Сондықтан біздің жастарға, жас өспірімдерге біз осы тарихымызды жеткізуіміз керек. Патриоттық үлкен рух беретін осындай бағдарламаларды көбірек көрсетсек, нағыз патриоттарды тәрбиелейміз. Жалпы мұндай форматтағы спектакль-концерт Шымкент қаласында алғаш рет сахналанып отыр. Қойылымның сюжеттік желісіне форматының өзгеруіне байланысты бірқатар өзгерту мен толықтырулар енгізілген дейді ұйымдастырушылар. Ал халықтың көңілінен шығу үшін спектакль-концертте 60-қа жуық әртіс өнер көрсетті. Гүлдана Дәурен, Амантай Әуелбеков, Мирас Ашенов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.